1993 жылы бірнеше мемлекет арасында келісім шарт жасалу нәтижесінде түркі әлемінің тұңғыш ынтымақтастық ұйымы Түрксой құрылды. Ұйымға Әзербайжан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан және Түркия мемлекеттері мүше. Кейіннен солтүстік Кипр, Түрік Республикасы, Молдова Республикасынан Гагауздар, Ресей Федерациясына қарасты Татарстан, Башқұртстан, Алтай, Саха, Тыва және Қақас республикалары аталмыш ұйымға бақылаушы мүше елдер ретінде қосылды. Түрксой ұйымы мүше мемлекеттердің мемлекет басшыларының қамқорлығымен жан-жақты жұмыс жүргізуімен қатар түрік мәдениетін сақтап, оның көне құндылықтарын ашып, болашақ ұрпаққа жеткізуді мақсат етеді. Жыл сайынғы түркі мемлекеттері мәдениет министрлерінің тұрақты кеңес отырысында ұйымға мүше елдердегі суретшілермен кездесу, опера күндері, кинофестивальдар сияқты түрлі мәдени, ғылыми шараларды ұйымдастырады. Түрксой ұйымы кеңес мүшелерімен жасалған арнайы іс-шаралардың бірі ұлыстың ұлы күні, түркі дүниесіне ортақ мереке саналатын Наурыз мерекесін өткізді. Осындай іс-шаралар түркі әлемін бір-бірімен жалған, сан саладағы жандардың басын бір ортаға қосып, тәжірибе алуына үлкен мүмкіндік береді. Жүзеге асырып жатқан түркі әлемінің мәдени астанасы жобасы соңғы жылдардағы түркі әлеміндегі мәдени ұтқырлықтың ең үлкен көзі ретінде әлем назарын өзіне аударды. Қалаларымыз өркениетіміздің айнасы идеясымен бастау алған түркі әлемінің мәдениет астанасы бағдарламасының арқасында көне қалаларымыз өздерін осы мағыналы атаумен қайта анықтау арқылы дамуын жалғастыруда. Ал мәдени астаналарымыз арасындағы өзара әрекеттестік күннен күнге артып келеді. Түркі халықтарының ортақ өткені тіл, әдебиет, мәдениет және өнер мәселелерін қарастыратын көптеген ғылыми зерттеулердің іске асуына мұрындық болып отырған Түрксой ұйымы түркі әлемінің біртуар тұлғалары қалдырған мәдени мұраны әртүрлі бағытта оқырмандармен қауыштыру, сонымен қатар болашақ ұрпаққа жеткізу мақсатында аянбай еңбек етуде. Түркі мемлекеттері ұйымы халықаралық түркі академиясы, түркі әлемінің парламенттік ассамблеясы және түрік мәдениеті мен мұрасы қоры Түрксой мен қоян қолтық жұмыс істейтін бауырлас ұйымдар. Түрксой сонымен қатар көптеген муниципалитеттермен, университеттермен және үкіметтік емес ұйымдармен, сондай-ақ принциптері мен мақсаттары ортақ ЮНЕСКО, ИСЕСКО сияқты халықаралық ұйымдармен ынтымақтастықта. Әзербайжаннан Полат Бұлбұлоғлы 1993-2008 жылдар аралығында ұйымның бас хатшысы, кейін 2008-2022 жылдар аралығында Қазақстаннан Дүйсен Қасейінов атқаратын болды. 2022 жылдың 31 наурызында өткен Түрксой тұрақты кеңесінің отырысының шешімімен бас хатшылық қызметіне Қырғызстаннан Султан Раев тағайындалды. Анкарадағы Түрксой бас хатшылығы орталығы түркі әлемінің мәдениет және өнер қайраткерлерінің бас қосатын орны болып есептеледі. Түркі әлемі мәдениеті мен өнерінің жүрегі мәңгілікке Түрксойға соғады. Қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар. Үй күнлер, сайғыдейір қонуқлар, концеріміздің қиметлі қатылымшылары. Түрксой халықаралық ұйымының 30 жылдық мерейтойына арналған салтанатты концертімізге қош келдіңіздер. Түрк дүниесінің ілк ішбірлігі тешкілаты олан Ұлыслар арасы түрк күлтүр тешкілаты Түрксой 1993 жылында Азербайджан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан ve Türkmenistan Türkiye Cumhuriyetleri Kültür Bakanları tarafından imzalanan anlaşmayla kurulmuştur.
Я дұрыс айтасың. Артынан Түрксой мына бақлаушы мемлекет ретінде солтүстік Кипр, Ресей Федерациясы өңірлерінен Татарстан, Башқұртстан, Алтай, Саха, Тыва, Хакасия, сондай-ақ Молдова құрамындағы Гагаузия енді. Құрметті ханымдар мен мырзалар, сахнаға құттықтау сөз үшін Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Асхат Раздығұлы Оралов мырзаны сахна төріне шақырамыз. Қайырлы күн, құрметті қауым, қадірлі қонақтар, баршаңызды ең алдымен Түбібір түркі жұртының темірқазық ұйымы Түрксойдың 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Өздеріңізге белгілі, бауырлас халықтардың бұл ынтымақтастық алаңы Қазақстанның бастамасымен алғаш рет Ару шаһар Алматыда құрылған болатын. Дәл 30 жыл бұрын дәл осы қалада. Ол да құтты болсын ағайын. Содан бергі 30 жыл уақыт ішінде беделді ұйым бірлігімізді бекемдейтін көптеген іске көшбасшылық етіп келеді. Әдебиетіміздің әлеуетін арттырып, мәдениетіміздің мәртебесін көтеретін небір ірі жоба Түрксой аясында қолға алынды. Былтыр президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Самарқанд қаласында өткен Түркі мемлекеттері ұйымының саммитінде Түркі дүниесінің ЮНЕСКО-сы саналатын Түрксой ұйымының 30 жылдығын жоғары деңгейде атап өтуге шақырған білесіздер. Бүгінгі іс-шара сол жоспарлы жұмыстардың беташар бастамасы десеп қателеспейміз. Түрксой халықаралық ұйымының шешімімен осы жылды тұтас түркі әлемі Темірбек Жүргенов жылы деп жариялады. Алтайдан Анадолуға, Байқалдан Балқанға дейінгі Түбібір түркі одағы түлей берсін. Кеңесіп атқарар келелі істеріміз, мойымай көтерер межелі міндеттеріміз көп болсын. Қандас ұлттардың, қанаттас елдердің бірлік байрақтары қашанда биік желбіресін. Мерейтой құтты болсын ағайын. Қазір Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің орынбасары Тұмыш Қанат Қобыланды ұлын шақырым келіп отыр. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы Сұлтан Акимұлы Раевті 2-ші дәрежелі достық орденімен наградтау туралы. Марапатыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Түрксой ұйымының марапаттау салтанатын бастауға рұқсат етіңіздер. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, қоғам қайраткері, филология ғалымдарының кандидаты Мұрат Әуезов марапатталады. Тауда шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті ханымлар, мен мырзалар, қымбатты қатысушылар. Мен өз сөзімді қазақтың рухын бүкіл дүние жүзіне танытқан ұлы Әл-Фарабидің, Шоқанның, Абайдың, Махамбеттің, Ахметтің, Мағжанның, Мұхтардың жаңа есімдері, бен ерліктері тарихта қалған басқа да ұлылардың алтын бесігі болған қасиетті мекен қазақ елінің ділімен жеткізгім келеді. Қазақстан Еуразияның кіндігі. Осы ретте Қазақстан біздің әлемдік дамуымыздың локомотиві болып үлкен рол атқарып келеді. Түрксой ұйымы да қасиетті қазақ жерінде құрылып, өзінің тарихи метрикасын 1993 жылы 12 шілдеде Алматы қаласынан бастаған. Бүгін Түрксой халықаралық аренада кеңінен танылған беделді ұйым. Біз негізгі миссиямыздың арқасында бір туған, тамырлас, қандас түркі елдерінің мәдениет арқылы интеграциялануына, мәдениет арқылы дамына кең жол ашқан ұйымға айналдық. Осы арайда Түрксойдың бүгінгі биікке жетуіне зор үлес қосқан адамдардың есімдерін атап кетсек артық болмас. Бұл ұйымды басқаруда атақты қоғам және мәдениет қайраткерлері Полат Бүлбүлоғлының, Дүйсен Қасейіновтің еңбектерін орасан зор. Алар тарихты жаңғыртты, енді біздің алдымызда келешекті жасау міндеті тұр. Түрксой жүздеген мәдени жобаларды жасады, мәдениеттерді араластырды,
tilderdi jakındattı. Türkü medeniyet, ağlamdık medeniyetin acramız bölge üretinde tanıtılığa köp emgek sinirdi. Türkü dünyasındaki integrasiya üdöresine biz medeniyet arkılı yol açtık. Bizden uyum Türkü dünyasındaki en algaş kurulgan aksakal uyum. Türksoy, Türkü Memleketler Uyumu'nun, Türkü Parlamentliler Asamblesi'nin, Türkü Akademiyası'nın, Türkü Medeni Miras Koru'nun kuruluna yol açan uyum. Ardaktu Ziyalıkom, Türksoy uyumu iri jobalarda Kazakistan'da iskasırdı. Biz Türkü Dünyası'nın Medeni Ortalığı adlı jobamızda da Ağorda Astana'dan başlayalımız. Konu Türkistan, Türk Dünyası'nın Urhani Ortalığı derecesini tübegeli aldı. Ulu Hoca Ahmet Yasavi babamızın ruhu, Kazak'tın 21 hanı, 8 sultanı, 23 biyi, 59 batır jatkan Türkistan, Türkü dünyasının ruhani astanası. Türksoy osudan 30 yıl burun usu ulu daladan kuşağını ayırlamge kanat kakkan uyum. Tuğulgan ceri Kazakistan, cayılgan ceri dünya yüzü. Çoğun rahmat size. Sulangan, sulun jümek bar meken, kulam tüzge koşulan, kolan şaşın biyikta, koyna mının bar meken, kazı özün kıyılım, kuday oydun biyilim, ahmandaylı akşarı, türke salmas kalaybı, aksabağın tüzülgen, tüzün berber tüzülgen, beyni biretin kar meken, ata artıp kon tozup, altay jürüp şöl gezip, kelip durgan ağızdan, tönegendey marzana. Thank you.
Tarazimin bilim değil bir üniversite de Farabi Özbekistan tarihi meneviyet derdi. Sözleri bir deryadır, aşıkların dilleri. Ozanların kalbinde aşık Veysel sözleri. Aşık Veysel sözleri. Ruhtan geldi. Na enşileri, küşüleri kadar. Tartış Polat misal, Jmek Jolunda kalay oldu kezinde. Kırgızın komuzu, Kazak'tın dombrası, Dutar, tağı basa olsun da bir ruhani sol birlik deuge olan. Geosiyasi jagdayağı. Al bırak da bizde kutukarar bırak kana jol var. Ağız birlik, biz bir-birimizde sol, bir, sol tabiqattan tarihi bir, dini bil, tili bil, dili bir. Kaltar etni biz birbirimizde tabuğumuz gerek. O sonunda Türksoy'un gerekçiliği aslında. Yeah.
Түбі бір түркі тілдес халықтардың басын біріктіретін бірден бір халықаралық ұйым әрине Түрксой ұйымы. Түрк елдер арасындағы достық қарым-қатынасты өркендетуді, ортақ мәдениет пен тілді, тарих пен өнерді, салт-дәстүр мен әдеп құрыпты сабақтастыруға зерттеуге мүмкіндік береді. Ортақ көклеріміз, ортақ культурымыз бар. Бұ да бізі түрк девлетлеріне 21-ci yüzyılda daha da yakınlaşmaya mecbur ediyor. Ortak amacımız Türk kültürünü tanıtmak, kitlelere ulaştırmak ve ortak projeleri hayata geçirmektedir. Осындай табысты жұмыстардың бірі алдарыңызда өнер көрсететін түрк әлемінің халық аспаптары біріккен оркестрі. Thank you.
biz Türkiye halklar bir neçe bor dünyada insan sivilizasyası için, insan madeniyeti için katta ulush qo'sha olgan halklarımız. Bugün ham mana bir sahnada bir xalqni, bir millatni qanchalar rang-barang madaniyati borligini, san'ati borligini guvohi bo'ldik o'zimiz. Chin dildan bugun mana shu yubiley bilan bu tashkilotni tabriklayman. Nafaqat bu tashkilotni, balki butun turkiy xalqlarni mana shu bayram bilan chin dildan tabriklayman. Bugungi mehmon do'stlik uchun, umuman bugun mana shu tashkilotchilik uchun Qozog'iston Respublikasi hukumatiga va qolaversa Madaniyat va sport vazirligiga chin dildan o'zimni tashakkurimni aytaman. Juda ham chiroyli bo'ldi, konsert juda ham chiroyli. Bir umr esimizda qoladigan bugun tarixiy kun bo'ldi biz uchun. Chin dildan tabriklaymiz. Hammaga qutlug' bo'lsin. Kuni de, tuni de sim Almaty qalasi. Elimizning madaniyat o'shag'i. Дәл осы қалада 1993 жылы 12 шілдеде әлемді көргенетте айшықты қолтаңбасы бар түркі дүниесінің руханият саласында белсенді қызмет жүргізіп отырған беделді ұйымдардың бірі Түрксойды құру туралы шешімге қол қойылды. Ежелгі түркі халықтарының қазіргі ұрпақтары бір-бірімен рухани туыстық қарым-қатынасты дамыту мақсатында игі істерді атқарып келеді. Алматы елдің ғылыми, мәдени, тарихи, өндірістік және қаржы орталығы ғана емес, үлкен өзекті шешімдер қабылданатын киелі шаһар. Oh, just
Kırmızın aynası san, doğma elim Azerbaycan, milletimin ocağı san. Mənim üçün, sizin üçün böyük bir bayramdır. Türk dünyasının bayramıdır. Türk soyun 30 illiyini burada biz qeyd edirik. Mən çox sevinirəm ki, bu günləri Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, bütün Türk dünyasından musiqiçilər gəlib buraya bu gözəl günə.
təbrik üçün. İllər keçsin, zamanlar keçsin. Onun Türksoyun 40 illi, 50 illi, 60 illi bax bu Türk dünyasında biz qeyd edək. Minnətdarlığımı bildirirəm sizə. Təbrik edirəm hər birinizi. Senden başka git kalmadı.
çayı, ay kirit dal üstüne can can can. Ay kirit dal üstüne kerres çiçek açayı, ay kirit dal üstüne şip şip şip. Ay kirit dal üstüne alır seni kaçarım kollarımın üstüne, alır seni kaçarım kollarımın üstüne. Olayım o gözlere, onlar nasıl bakayı can can can. Onlar nasıl bakayı, olayım o gözlere, onlar nasıl bakayı şip şip şip. Onlar nasıl bakayı, o gözler bakışı beni canda yakayı, o gözler bakışı beni canda yakayı. Kaçalım dağlara, dağlar olsun evimiz, çip çip çip. Dağlar olsun evimiz, her komarda bir yaprak olsun kerimindimiz, her komarda bir yaprak olsun kerimindimiz. Soyun kuruluşunun 30. yılı, 30 yıl önce kurulmuş teşkilatımızı Almata'da kutladık, ata yurdumuzda kutladık. Dilimiz bir, dinimiz bir, atamız bir, yurdumuz bir ve bu birlikteliğin önemini giderek dünya çok daha iyi bir şekilde anlıyor. Atalarımıza layık bir şekilde birbirimize yakınlaşmamız, ticaretimiz, dilde birlik, işte birlik, fikirde birlik yaklaşımlarımızı, Gazprom'un yapmış olduğu çalışmaların benzerini yapmamızı. We'll be right back.
Түрксой тілегі түркі тілдес елдердің тұғырын сақтау, елдер арасындағы мәдени байланысты біріккен жобаларды жүзеге асыру жолдарымен одан әрі нығайту. İnsanlığın tarihi mirasında Türk dünyası ve Türk kültürü önden gelen bir yerde bulunmaktadır. Ve ortak Türk köklerine sahip birçok halkı bir araya getirmektedir. Milli kodumuzu, kültürümüzü, kimliğimizi, maneviyatı ve devleti korumak için işbirliğini güçlendirmek gerekir. Gece kek kardın yerinde, Teşa Temir'din elinde, Kanıkey Sansan ağa batalıp, 99 çiğirde inesinin batalıp, 60 asıl taydırızın baygege koşup aldağanday bulup, dep karap durgan yerim. Thank you.
Türk sayıda 30 yıllık bayramıga taşırı büyürdük. Bana şu Türkiye devletler, kardeş devletler bana bugün bana bir çıra ile konsert bolu yaptı. Biz bundan memnunumuz. Bana şu Türkiye halklarında birleşiyor. Madeniyet sahasında, spor sahasında, turizm sahasında bugün bir çıra ile amelge aşı yaptı işler. Huda halese bana şu Türkiye halklar birleşiyor. Ebedi olsun. Hammaga sağlık, salomatlik dileyimiz. Canımız
Жоска маха
Ma bar sulu gözünde suktanam süyküm sözüne sızdasa sen dep çüregim oy sırdaştım gele tözüne aklım boy boy erkime da aşıkmın sendey selkige onun eylem toyuna kirdim hıdmat eyle barsam eyle barsam ölür ölür barmasam ölüm ayna can ayna ayna can ayna barsam ölür barmadan Ben
Bahtesizim armadımdan yasları sen okanı Şürük ötken çoldarımdan dastanı sen otanı Otan degen ulu sözdün kudretinden aynalı Otan dese köngülümdün bulbulgusu sayraka Jeñisim men bakıtım, jemisim men şakıtım Menin altın vakıtım, ol da sende otanı Kazağımdın jaylavı, kazınalı koynavı Bazarımın kaynağı, o da sende otanı Otan degen ot, ot, jürekteki şok, şok Senden askan bakıt çok, otan ottan dastı Otan degen ot, ot, jürekteki şok, şok Senden askan bakıt çok, otan ottan dastı Bak bereke ırısın Şanım kurban otan ışın Tan basışın tuşun Otanım dep sokkan şürek Öz boruşun aktasın Otan derkim tek özünün Şürekindey saktasın Kazağımın jaylavı Kazımnalı koynavı Bazarımın kaynavı Ol da sende otanı Şenisin men bakıtım Jemisin men şakıtım Menin altın vakıtım Ol da sende otanı Otan degen ot, ot Jürekteki şok, şok Senden askan bakıt çok Otan ottan dastı Otan degen ot, ot Jürekteki şok, şok Senden askan bakıt çok Otan ottan dastı Көк тәңірден көңілге нұр тілерміз. Көк аспандай әлі де күркірерміз. Көк бүрідей көк байрақ көкке шықса, қай дұшпанның алдында іркілерміз. Біз түркілерміз. Біз түркілерміз. Біз түркілерміз.